Хорезмшахтың жаңағы басшысы былай қырсық мінезді, сөйтіп жаңағы елшісі бар, олар бәрі агент қой, Петербургтың. Сол хат жіберді патшаға, былай да былай Хорезмшах бізге қыр көрсетіп жатыр, ол өліп кетсе, оның баласы ұлы ақмақ, біз осындай әрекет жасайық, қонаққа шақырыңыз деп. Олар қонаққа шақырады, Хорезмшахқа ұрыспайды, соғыспайды, қонақасын береді, шашка береді, шапан береді. Сосын бір күні сыйлық береді, қызды береді, блондинканы, сұлу. Ол блондинка сұлу, олар алдын ала жаңағы сифилиспен ауыртқан, сифилис. Және де ана сифилистің өзінің жаңағы нелері болады, инкубационный период дейді, пісетіні, бледная трепанема. Ананы жатқызғанда Хорезмшах мәз болып, қыздың дәметіп, орыстарға алғысын айтып кетті. Бледная трепанема, инкубационный период 1-4 айдан кейін жұмыс бастап, анау сифилиспен ауырып өлді, өлу керек. Сөйтіп билік баласына келді. Міне, биологический новичок ол уақыттардан анау бірнеше ғасырлар бойы мына орыстардың құйтырқы саясаты осылай жүрген. Біздің аңқаулар білмейді ештеңені, бәрі алға деп, атаның басын саған алға. Алда, алға шығу үшін осының бәрін білген жөн. Нюансы политической жизни.